Екібастұз өңірінде әлеуметтік маңызы бар тамақ түрлерінің бағасын тұрақтандыру мақсатында тиісті шаралар қолға алынған. Бұл да кәсіпкерлік бөлімінің қадағалауында. Бүгінгі таңда Павлодар әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы 2023 жылға арналған Екібастұз қаласындағы тұрақтандыру қорының серіктес дүкендерінің тізімін бекітті. Жыл басынан бері негізгі тамақ өнімдерінің 45,9 тоннадан астамы әлеуметтік дүкендер желісі арқылы саудаланды. Екібастұз қаласында 15 және ауыл мекендерде 3 әлеуметтік дүкені жұмыс істейді. Барлығы тұрақтандыру қорының серіктестері. 2017 жылдан бастап біздің дүкен жұмысын бастады. 2022 жылдан бері әлеуметтік маңызы бар тамақ түрлерінің бағасын тұрақтандыру қорының серіктесіміз. Аптасына бір рет азық-түлік алып отырамыз. Ол ұн, қант, тұз, күріш, қарақұмық, күнбағыс майы, жұмыртқа және әрине нан. Сондай-ақ картоп, пияз, сәбіз, құс еті де бар. Қаламыздағы сәтті дүкені халыққа ең қажет деген азық-түлік өнімдерін әлеуметтік бағамен саудалайды. Мұнда әлеуметтік маңызы бар өнімдердің түр-түрі бар. Баға қол жетімді болғасын келушілер де көп, арнайы іздеп келетіндер де бар. Нан бағасы біздің дүкенде 95 теңге, күніне 100 бөлке нан аламыз. Сол нанның бәрі сатылып кетеді. Бүгінгі таңда бағаны тұрақтандыру мақсатында жыл басынан бастап ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкелері ұйымдастырылып келеді. Жәрмеңкеде ет, сүт өнімдері, жұмыртқа, күнбағыс майы, көкөніс дақылдары және тағы да басқа азық-түлік өнімдері шығарылады. Өнімдер нарық бағасынан 10% аралығында төмен бағада тұрғындарға ұсынылады. Айта кету керек, ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі халық базарында әр сенбі сайын тұрақты түрде ұйымдастырылады. Жыл басынан бері 24 ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтті.